Сәлем, YouTube, бұл InfoKZ арнасы, менің Google аккаунтымен кім кіріп жүр, сол жөнді айтатын болам. Жалпы Google аккаунты барлығымыз білеміз, компьютер және телефонға кірген кезде сол Google аккаунты жазып кіріп жатамыз. Ендеше сол Google аккаунтпен кірген құрылғыларды қалай біледі, сол жөнді айтатын болам. Сайтқа кіреміз, сайттың сілтемесі осы видеоның астында, Google-дың өзінің сайты, соған кірген кезде, яғни мына жерде көрсетіп тұрады, қандай құрылғымен кіргені. Дәл қазір мен Windows-пен отырмын, яғни осыны көрсетіп тұр. Және де астына түсетін болса, Google аккаунты шығарып тастаған құрылғылар шығып тұрады. Мысалы, мына жерде Samsung Galaxy J2 деген тұр, бұл менің бұрынғы телефоным, мен оған шығарып тастаған болатын Google аккаунты, солын көрсетіп тұр. Және де осы жақында менің Google аккаунтыммен біреу кірді Linux арқылы. Мен сол үшін Google аккаунттың құпия сөзін өзгертіп тастадым. Яғни, мына жерде таныс емес құрылғы тұратын болса, демек сенің Google аккаунтымен біреу кіріп жүр. Ол үшін, яғни құпия сөзді өзгертіп тастау керек. Не узнайте устройстводен басасың, сменить пароль. Сосын өзіңнің қазіргі құпия сөзін жазасың, далее басасың. Далее басқаннан кейін мына жерге жаңа құпия сөзді жазасың. Сосын сменить парольді басасың, сол кезде құпия сөз өзгертіледі. Және де бұрынғы құрылғылардан шығып кететін болады.